Атастыру, айттыру, сүйек жаңғырту. Бүгінде ұмыт бола бастаған қазақтың байырғы салт-дәстүрін қайта жаңғырту мақсатында «Сені іздедім» атты жаңа реалити-шоу көрерменге жол тартты. Жоба аясында еліміздің түкпір-түкпірінен 5000-ға жуық бойдақ пен тұрмыс құрмаған арулар арасында іріктеу жүргізілді. Осылай 1000-нан суырылып шыққан 16 отбасының өтініші қабылданды. Айта кетейік, басты кейіпкерлермен таныстырылатын үміткерлер де іріктеуге қатысқан болатын. Ал олардың арасынан өздеріне лайық келін мен күйеу баланы таңдау-таңдамау ата-ананың еншісінде. Махмұт Қасымбек. Өз өміріне өзгеріс енгізуді қалаған ол, «Сені іздедім» бағдарламасына өтініш толтырады. Және қуанышты хабармен аға жеңгесінде қуантты. Аға жеңгесі үміткер қыздармен кездесіп, салт-дәстүрге қарап бағалады. Оза шыққан үміткерді де таңдап қойды. Бірақ сонда да Махмұтты қыздармен кездесуге жіберді. Сонымен Махмұтқа қайсылы уна деген. Оны көп замай көретін боламыз. Қыздар арасындағы достықтың шынайылығын «Сені іздедім» жобасының қатысушысы Айгунның бағдарламаға жолдаған өтініші дәлел. Мен есімім Айгун, 26 жастамын, Ақтау қаласында тұрамын, Ақтау қаласының әуежайында қызмет етемін. Менің құрбым бар, есімі Замира. Ол үшін мен «Сені іздедім» деген бағдарламасына өз өтінішімді тастадым. Қабылдапсыздар, рахмет. «Сені іздедім» деген бір-екі шығарғын көрдім. Кейбіреулер үйленіп кетеді, кейбіреулер қосылмай қалады, енді ол әркімнің өз бақыты бар ғой. Сол үшін, бірақ мен үмітім бар, сол мен құрбым өз жарымды табады деп осы программада. Ал мен оған көмектесем, қасында боламын. Айгун ол әуе кеңістігінің қызметкері. Тәуекел қадамдарға жиі баратыны да сондықтан. Көктегі күн сияқты үнемі жарқырап, көңілді жүреді. Әрқашан айналасына жақсылық тілейтін Айгун адам бойындағы шынайылық, шыдамдылық және адалдықты бағалайды. Замираға неге сіз жартандап беруге кірістіңіз? Ата-анасы қайда? Себебі ата-анасы қазір деген алыста тұрады. Замирамен бірге тұрмайды. Солардың енді қолы тимей жатыр. Сол себептен мен жақын құрбы болған сайын көмектесіп жүрмін. Енді өз жарын табады деп үмітім бар, соған сенемін. Айгун бар күшін жинап, құрбысы Замираға «Сені іздедім» жобасы туралы хабарлауға шешім қабылдады. Біз қазір жан құрбымның жұмыс орнындамыз. Қазір барамыз кабинетіне кіріп, шешіп кететін шығар, кішкене камераны көріп, себебі бағдарламаға қатысқанымды білмейді. Келіп қалдық. Саламатсыз ба? Жұмыс болған кезде келмеймін негізі. Бірақ көбінесе қалада кездесеміз. Мені көргеніне қонатын шығар деп ойлаймын. Шок болатын шығар. Сюрприз! Қалайсың? Жақсы. Аман өзіңде? Шүкір, жақсы, жұмыстасың. Бұл не? «Сені іздедім» деген бағдарламадан келіп тұрмыз. Жан, қорқпа, күте тұр. Сені өзің енді іздемей жүрсің ғой. Өз жарында сол үшін саған көмектесем, мен жақсы бір үміткер тауып берем. Айгүн, мен білесің ғой. Осы бағдарлама көмектеседі. Айгүн, мен білесің ғой жігіттерге сенбейтінімді де. Неге олай жасадың сен? Мен таңдап алған жігіттерім бәрі жақсы, үшеуде жақсы, соның біреуін таңдау керексің. Замира Қадыр, жасы 23-те. Мамандығы массажшы. Ол үйінің үлкені болғандықтан анасы мен інілерінің қамқоршысы. Замира қарапайым массаж қызметін таңдауына да осы мінезі түрткі болды ма дерсіз. Ал оның махаббаттан жолы болмай жүр. «Сені іздедім» жобасында біз сені тұрмысқа беремін. Қалай тұрмысқа? Айгүл, мен түк түсініп тұрған жоқпын. Жұмыс орныма келіп, не үшін мына кісілерді жұмыс орныма шақырасың мен? Қандай тұрмыс құру еще? Мен дайын емеспін тұрмыс құруға әлі. Замира көпке дейін өз өмірі туралы тақырып қозғаудан қорықты. Мүмкін өмірінің көлеңкелі тұстарын айтудан қысылатын болар. Ол терең ойға шомып кетті.
Өткені ол кез келген жағдайды жүрекке жақын қабылдайды. Сондықтан болар оның жүрегіндегі махаббат жарас сезімінің жүрегі жаралы. Білмедім. Өтініш, келсекші, бір рет тек қана мен үшін. Жарайт, егер сен, мен саған сенем әрине. Егер бұл бағдарлама расында да менің теңімді тауып беретін болса, онда мен келісейін. Рахмет жан, мен білет едім келсеміз деп. Маған сенетін, рахмет. Болды. Бар Шайгүл, мен жұмыс жасауым керек. Жақсы, кездескенше. Ешқандай да өкпем жоқ, ол менің жақын құрбым. Әлемдегі жақсылықтарды тілейді ғой маған. Әйтеуір келістік. Қазір үш үміткермен кездесуге барамыз. Мен жалпы бұл өмірде ата-анам бар, дегенмен де өмірдегі барлық шешуші сәттерді өзім ғана қабылдап үйренген адаммын. Сондықтан да шығар мүмкін қазіргі таңда тұрмыс құрмай жүрген себебім. Замира өте сыпайғыз, инаваттығыз, ақ көңіл. Қанша жылдан бері досызды? 10 жылдан бері біз досқыз Замира мен, оны өте жақсы танимын. Ол менің туған сіңілімдей болып кетті. Бүрін соңды олармен араласпадым емес, араластым. Бірақ басымнан бір жайт өткеннен кейін ол жағдайды айтпай қояйын, бірақ сол жағдайдан кейін мен ол балдарға деген көңілім қалды десе де болады. Бес саусақ бірдей емес, дегенмен де құрбыма сеніп, қатысып көрейін ол шыбаға. Қазіргі заман жігіттері өзінің қарақанбасын ойлайды біріншіден. Отбасы болғанда да былай сырттағы қыдырыстарға көп мән береді ол кісілер. Еліктеуші өзім жеке пікірім. Қазіргі таңда жігіттерде қыздардың көңіліне қарау деген дүние қалып бара жатыр шын мәнісінде. Қыздың көңілін таба білу үшін сен оған сыйлық сыйламай ақ, мысалы жылы сөз айтқаныңның өзі ол үшін үлкен бақыт қыз бала үшін. Менің атым Абылай, жасым 20-да, даяшы қызметінде жұмыс істеймін. Мә, не дедің ол? Жасы 20-да? Ерте емес па үйленуге? Ал көрейік арғарай. Мен өзім қатал және де өзіме айтылған сындарды тез қабылдап, соларды тез жөндеуге тырысамын. Жасы 20-да, енді мен анандай үйленуге дайын болып тұрғанына сенбеймін. Көреміз. Менің үйленгім келетінінің себебі ертерек көп балалы отбасы болғым келеді. Абылай, 20 жасында әке болуға дайынсың ба? Сондай сұрақ туындап тұр. Ассалам алейкум, менің атым Үрсен болады. Жасым 30-да, бойдақпын. Жасы 30-да, әлі бойдақ па не? Қызық, неге үйленген жоқ? Көрейік арғарай. Маған салмақты, қарапайым қыздар ұнайды. Тәжірибесі көп сияқты. Көп қызбен жүрген сияқты ол. Енді көреміз қандай екен Рүстем. Мен қарапайым отбасындамын. Сабырлымын, шыдамдымын. Жалпы үйленуге дайынмын. Дайын болса негізі жақсы ол. Бірақ сенбей тұрмын, 30 жасқа келіп әлі үйленбеген. Бір күмәнім бар Рүстемге. Менің есімім Қайрат, жасым 22-де. Осы бала ұнап қалды маған. Түрі өте әдемі. Сол құрбым осыны таңдайды деп ойлаймын. Сүйкімді бала. Маған жалпы қандай қыздар ұнайды десеңіз, тәрбиесі бар. Және де әдемі қыздар ұнайды. Енді сондай көрініп тұр негізі, иә. Сондай адал адамға ұқсап тұр, тәрбиелі. Көреміз кездескенде. Үйленгім келетін себебім болашақ жарымыз бір жағынан менің досым және де балаларымның анасы жан-жарым болғанын қалаймыз. Мен үш үміткерді қарап шықтым. Жалпы үш үміткермен кездесейін деп шештім. Ал енді оларды сынау керек. Көреміз. Әдемі жер екен. Бүгін үміткерлерімізбен кездесеміз. Енді мен кішкене қатал сынауым керек, себебі жан құрбыма ең жақсы жігітті таңдау керекпін.
Қазір деген Абылай деген жігітпен кездесеміз. Көрейік қандай екен. Кеттік. Саламатсыз ба? Абылай деген сіз ба? Саламатсыз ба, мен. Саламатсыз ба, менің атым Айгүн. Сені іздедім деген программадан келіп тұрмыз. Сені іздедім? Иә. Есіңізде ма? Қатысып жүрген. Бірақ жұмыс орнына келет деген, мен үш ұйықтасам да түсіме кірмеді. Шыншыл болсаң өмірде мәртебең де өседі деген ұстаныммен жүретін Абылай Қожаның мінезі тік және өте қиялы жүйрік жігіт. Қазіргі уақытта даяшы қызметін атқарады және ол үшін ұялмайды. Өткені ол кез келген нәрсе кішкентайдан басталады деп өз болашағының жолын сызып қойған. Кішкене уақытыңызды алсам бола ма? 5 минут. Жұмыс орнында болғандықтан білмеді. 5 минут. Отырып сөйлесек бола ма? Негізі даяшы болып жұмыс жасап отырғандықтан бізге жұмыс орнында отыруға болмай. Иә, түсініп тұрмын ғой. 5 минут көп алмаймын уақытыңызды. Тезірек сөйлесек. Жақсы. Алай, Абылай, жасыңыз нешеде? Жас көрініп тұрсыз ба былай? Жасым 20-да. Маңғыстау облысының тумасымын. 20-да ол ерте емес па әлі үйленгеніңіз? Жоқ, құрдас балдарым үйленіп, олардың да үлкен баласының жасы 3-ке келді. Және де ата-анам үйлен деп маған айтып жатыр, сондықтан үйленуім керек. Абылай, жас деп ойлаймын. Өте жас. Күмәнім бар. Отбасы енді құруға ерте сияқты оған. Әлі жас бала ия дайын емес. Енді достарының бәрі үйленгенсіз, сол өзі қызығып жүр оған. Сөйтіп ойлап жүрмін. Ата-анаңыз біледі ғой келген? Қатысқанымызға? Біледі. Қарсы емес қой? Қарсы емес. Отбасыңызбен тұрасыз қой, да? Иә. Енді үйленгеннен кейін бірге тұрасыз ба, бөліп шығасыз? Бірге тұрамын. Неше адам бар үйіңізде? Тұратыңыз? Ата-анам және мен. Үш адам бар. Абылай, енді сіз 20 деп айттыңыз ғой, да, жасыңызды. Бірақ менің құрбымның жасы 23-те. Енді 3 жас сізден үлкен. Сол сізді қорқытпай ма сізден үлкен деп? Жоқ, қорқытпайды. Махаббат жасқа қарамайды деп те айтады ғой, мүмкін солай болып қалған шығар. Тағы да бір жазғанын көреміз. Айгүн Абылайдың жауабын өте мұқият тыңдады. Бірақ аяқ асты бәрі теріс кетті. Құрбыңыз не істейді? Оның өзімен мен қашан жолыға аламын? Енді сіз асығып отырсыз ғой. Асықпағанда енді. Көргіңіз келіп тұр, көп сұрақ қоя бересіз өз туралы. Құрбыңыздың қандай екенін білейін деп. Жоқ, түсініп отырмын, бірақ өзіңнен сұрасаңыз бәрін, нөмірінде, сұрақтарыңызды да бәрін өзіңнен сұрап алыңыз, жарай ма? Қазір сонда номерін де бере алмай. Бере алмаймын. Өте шыдамсыз бала. Бәрін білгісі келіп тұрды мана. Мен айтпай қалғаннан кейін кішкене ұрсуға дайын тұратын сияқты еді. Сол маған ұнамай қалды. Кішкене шыдамды болу керек адамдар. Әртүрлі ғой енді. Замираның құрбысы маған Замира туралы ешнәрсе айтқан жоқ. Және де мен оны дұрыс түсінген жоқпын. Маған Замира туралы бір-екі ауыз сөз айтса жақсы болар еді. Енді оны мен қашан кездесем. Жоқ, интригаға қалып қойсын осында. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Енді әңгіменің аяғында сол кезде кішкене бір-бірімізді түсінбей қалдық. Енді сол ұрсуға дайын сияқты маған сондай көрініп тұрды ол. Сол мінезі ұнамай қалды маған. Замираға Абылай сай емес. Абылай мен Айгүннің кездесуі ойдағыдай болмады. Бірақ Айгүн оған қиналғанда жоқ. Өйткені әлі екі үміткер бар. Кім біледі, соның бірі Замираның бағы болар. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Рүстем дегенсіз ғой? Иә, иә, қалайсыз? Жақсы, өзіңіз? Жақсы, Аллаға шүкір. Есімім Айгүн. Замираның құрбысымын. Мен арқылы қатысып жүр. Осы бағдарламаға сені іздедім деген. Дұрыс, дұрыс. Енді кішкене танысу алу керек сізбен. Иә, иә. Жүрейік. Жүрейік, ал кеттік.
Рүстем қарапайым қазақтың жігіті. Ол өзінің жанында өзі сияқты арудың болғанын армандайды. Көп сөйлемейтін Рүстем достастардың ортасында сөйлеу бәйгесінде жүлдені құр жібермейтін жан. Ал Рүстем, өзіңіз туралы айта аласыз ба? Так, өзім туралы? Иә. Қайда жұмыс жасайсыз? Кіммен тұрасыз? Енді Рүстем туралы бір көргенде айтайын, үй алшақ, кішкене, көп сөйлемейді. Себебі ыңғайсыз, өзіңмен жеке сөйлеспегенсің. Мен сол жүргізуші жұмыс пока осы уақытша осы жұмыста. Такси жұмыс, такси. Мен енді жұмысына тиісіп атқан жоқпын, бірақ айтайын, таксистер көп ақша таппайды. Сол үшін оның отбасы болғаннан сол енді балдары болады, келешегі бар. Сол үшін оған деген кәсіпкер адам керек. Көп ақша табатын. Жасыңыз нешеде? Жасым 30-да. О, 30-да. Бойдақсыз? Бойдақ. Бірақ маған қызық, 30 жасқа келіп тұр, әлі үйленбеген. Неге? Отбасыңызбен тұрасыз ба? Неше адам отбасыңызда? Біз көп баласы ма, 11 адамбыз. 11 адам? Иә. Кімдер? Әке шешем бәрі, қарындас, ағам, інім. Үйдің кішісіз ба? Ортаншысым. Ортаншы. Рүстемнің отбасы үлкен, адам көп. 11 адам деп айтты маған, бірақ Замира кішкене қиналатын шығар деп ойлап жүрмін. Себебі бәріне қызмет көрсету керек қой, енді келін болып сақ болу керек. Замираның отбасында аз адам тұрады негізі. Ол оны көрмеген кісі. Үйленсеңіз Замирамен Рүстем? Иә. Бөлек шығасыз ба, әлде отбасыңызбен тұрасыз ба? Пока отбасымен тұрамын, көреміз алда. Алда мүмкін жақсы болатса жағдай, может, бөлек шығамыз, үй алып жеке. Самираның мінезі ауыр сияқты болып көрінді, бірақ еңбекқор екен. Түсінікті, Рүстем. Қайда жеткізе өрсіз, да? Ана жолдың бойында тоқтап ойыңыз, тіке жүре ойыңыз. Сол жерде түсіп қалайын. Енді мен келесі үміткерлермен кездесуім керек қой, сол үшін. Сол жерде тоқтап ойыңыз. Рүстем кішкене жай адамға ұқсап тұр. Мақсатына жете ма, жетпей ма, тіке жүре ма оған, сол айта алмаймын қазір деген. Себебі ол үндемей отырды негізі, көп сөйлемей, ашық адам емес сияқты. Ал Рүстем, келдік. Уақытыңызды бөлгеніңіз үшін рахмет. Рахмет, қазір ана жерге тоқтайын. Мен де танысқан өте қуаныштым. Иә, рахмет сізге де. Құрбыңа сәлем айтасыз. Құрбысы мені Замирамен кездестіреді деген ойдамын. Замираға сай ма, сай емес па қазір деген айта алмаймын. Енді бәрімен кездесінен кейін бір шешімге келеміз. Енді кездесуге келдік. Хабар арнасының осы бағдарламасы арқасында кеше ағам мен жеңгеммен екі кер кездесіпті. Енді менің кезегім кездесіп өз ойымды айту. Жалпы кеше шынымды айтсам, осыны ойлап ұйықтай алмадым. Кішке қобалжу бар, ыңғайсыз екен. Осы камералар бар деген сияқты. Сосын мынандай форматта кездесуге шығуым алғаш рет. Теңіздің жағасында тастың үстінде күтем деген өз жалғыз ақ қыз тұр, осы қыз шығар. Барайық. Кешіріңіз. Саламатсыз ба? Сәлем. Мөлдерсіз ба? Иә, мен. Есім Махмұт. Жалпы түсім жатқан шарсын болып қан, иә? Иә, кеше айтқан бәрін жеңешеңіз. Қалайсыз өзіңіз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Бүгін ауа райы жақсы болып тұр екен, осында тұра берсе қалай қарайсыз? Заңдамында жүрмей. Отыра салсақ? Иә, осында отыра салайық. Жарайды. Көрікті жігіт, бойы ұзын. Былай қарапайым жігіт сияқты. Өзіңіз жайлы айтсаңыз. Менің есімім Мөлдір. Жасым 25-те. Осы Ақтау қаласынан бұрыннан бері тұрамын. Бітірген оқуым жалпы ағылшын тілі мамандығы, бірақ салонда жұмыс жасаймын.
макияж жасаймын қыз келіншектерге. Сол бос уақытымда спортпен айналысамын, яғни билеймін, билегенді қатты ұнатамын. Ұнады бір көргеннен. Тартымдылығы бар. Ал жұмыс жасайсыз ба? Иә, кітапханада жұмыс жасаймын. Кітапханада? Иә, кітапханашымын. Қазіргі заман талабына сай деп ойлайсыз ба кітапханашы болу? Мен енді жаңа кітапханашымын дегенде бір дауысы да эмоциясы да өзгеріп кетті, сол тиіп кетті кішкене. Мені асырай алмай қалады деп ойладым әлде оған менің абырой беделім маңызды ма қай жағынан дұрыс екенін түсінбей қалдым, ол ой қалай болған. Мен ондайға қарамаймын, заман талабына сай ма жоқ па деген сияқты. Өзіме ұнаса, ең бастысы бос уақытым болса. Жеке басым қазіргі таңда кітапханашы болып ер адамға жұмыс жасау мүлдем келіспейтін сияқты. Жоғары дәрежелері, ақшасы көптеу жұмыс жасаған жақсы сияқты. Болашақта егерде үйленген кезде солай болу керек тиіс сияқты. Отбасын бағуға, қамқорлығын алуға. Оның негізі қандай қыз екенін, жан дүниесі қандай екенін әрі қарай да білу керек. Әлі толықтай біле алмадым. Кеше сіз кездестіңіз ғой, жеңген бала екен. Жеңгеңіз жақсы адам сияқты, бірақ біраз сынақтың астына алды. Осы Ақтаудың батыс жақтың салт дәстүріне орай. Және де соларды көрсетіп те үлгердім. Басында қиынырақ болды, бірақ үйренетін сияқтымын. Негізі жеңшем ақ көңіл адам. Енді сынау керек болғаннан кейін маған бір жақсы жар таңдайын деген оймен кішкене қаталдығын көрсеткен шығар. Дегенмен ары қарай сұхбатыңызда, ары қарай кездескенде әлі де ашылып көре жатасыз ғой әлі. Көбінде ағасы мен жеңгесіне талпынатын сияқты. Отбасыңызда тағы кім болып тұрасыз? Аға, жеңге? Мен әкем мен анам жоқ. Мені ағам тәрбиеледі. Жеңгеммен үшеуміз тұрамыз. Қазіргі таңда. Енді ары қарай да солай болатын шығар деп ойлаймын үйленгенде де. Үйленгенде дегенде сонда отбасын құрғанда бірге тұрмақшысыңдар ма? Әлде екі жар, иә? Үйленгеннен кейін бөлек шаңырақ құрып, бөлек мемлекет болу керек деп өзі ойлаймын жалпы. Негізі сіздерде қалай? Осы мәселені анықтап айтып кетейін. Мен үйленген жағдайда ағам мен жеңгеммен бірге тұрамын. Ол менің де шешімім, ағам мен жеңгемді бәріміз ақылдаса келе келген шешіміміз. Қазір мен бөлек шығып, бөлек тұруға дайын емеспін. Бөлек тұрайықшы дегенде бір жағынан ер азаматты таңдау керек. Екінші жағынан қайткенде де оған келеміз ғой, бөлек шығамыз. Оны түсіндіріп айтып, ол өз қолында ғой. Оны егер дұрыс жеткізе алсам, ол түсінеді. Махмұттың талаптары менің талаптарыма сай келмейтін сияқты. Мысалы? Менің талаптарым жоғары, ол маған қарағанда қарапайым сияқты деп ойлаймын. Бірақ жақсы бала. Қоюға рұқсат бересіз бе? Бір сұрағым бар. Әрине рұқсат. Бір сұрақ болса егер. Иә, ең маңызды бір сұрақ. Осы кезге дейін енді жаңа жеке басыңызға тоқтала кетсек, қалай болды бір айта кетсеңіз жеке өміріңіз жайлы? Жеке өмірім жайлы ма? Не ұнамаймын? Иә, бірден кездесе сала жеке өмір туралы сұрағаны ұнаған жоқ. Бір жағынан тікелей айтқанда дұрыс шығар, тіке бетке айтқаны. Ол жасырма ертең басқа уақыт өткеннен кейін айтқаннан көре, қазір соны анығын айтып, мен шешім қабылдауыма да ыңғайлы болады сол. Махмұт, онда уақыттың тығыздығына байланысты, мен салонда клиенттер күтіп отыр еді, жазып қойған. Мейлі, тағы кездесе жатармыз. Жақсы. Келгеніңізге көп рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Бірінші үміткермен кездестім, жалпы жақсы әсер қалдырды. Ұнады, заманауи екен. Енді дегенмен жеңгем айтқан еді, екінші үміткер өте жаңа инабатты, тәрбиелі, саған ұнайды деп.
жеңгеме көбірек соғыз ұнаған сияқты. Сондықтан енді мен екінші үміткер, бірінші үміткерге қарағанда жақсырақ әсер қалдырады деген үміттемін. Қазір кездесемін, уақыты да болып қалды жалпы. Бүгін өмірімде алғаш рет осы бір күнде екі қызбен кездесіп жатырған шығармын. Қызық жағдай болып жатыр. Келе жатырған сияқты. Иә, осы қызға тілеспесем. Сәлем. Сәлем. Махмуд есім. Ай бала. Қуаныштым, өте әдемі екенсің. Рахмет. Жеңгем көп айтқан едісің сен. Сен қобалжып отырмын шынымды айтсам. Кешіресің. Кеше негізінде жеңгесі айтқан кезде өзіме елестеткенмін. Бойы ұзын, сыпайы, келісті жігіт деп. Бүгін көрген кезде ойымнан шықты. Өзім жайлы айта кетейін, жасым 25-те. Енді жалпы ақпарат берген шығарсам. Осы үйленуге ниеттеніп жатырмын. Өзім кітапханада жұмыс жасаймын. Жоғары оқу орнын бітірдім. Бір көргенде ұялшақ екені байқалды. Бірден ақ байқалды. Болашаққа жоспарларым өте көп. Енді қазіргі алға қойған мақсатым осы. Енді жасым 25-ке келген соң үйленетін уақыт болған шығар деп ойладым. Махмуд маған ұнаған қасиеті нық-нық сөйлейді екен. Алға қойған мақсаттары қатты ұнады. Ең бастысы болашаққа деген жоспарлары көп екен. Және біздің көп жігіттер өте дөрекі сөйлейді. Бірақ Махмудты маған қатты ұнаған жері ол көңілге қарайды екен. Сұрап, қызықтанып, дұрыс сұрақтарды қоя біледі екен. Бос уақытымда бокспен айналысам. Осы қызық екен. Иә, себебі жұмыста бір орында отыратын болғаннан соң есепшінің мамандығын білесіңіз, қозғалмай отырамыз. Сол себепті бізге қозғалыс керек, өмірдің өзі қозғалыс білесіңіз. Енді білмеймін, айтқан ақпараты толықтай өз жайлы барлық затты айтты ма, жоқ па, бірақ енді көбірек білгім келеді. Өзіме көп бос уақыты болған қалайын өзімде. Сондықтан жалпы болашақ жарында да ертең басымен жұмысқа кіріп кетпей, кішкене бос уақыт отбасыға деген сияқты сондай кішкене талаптарым бар. Ойлап отқаным, ертең күні ол Махмудтың өзі үйленуге дайын ба екен? Сол сұрақ мазалап тұр. Білмеймін, мүмкін алғаш кездесу болғаннан кейін шығар, бірақ бірінші үміткер кішкене ашылып маған ерекше әсер қалдырды. Сіз өзіңіз жаңа айтып кеттіңіз, кітапханада жұмыс жасаймын деп, өзіңізге қызықты оқыған немесе маған қандай ұсыныс бере аласыз? Енді қазақ тілінде кітаптардан маған ең қатты ұнап әсер қалдырған кітап Абай жолы роман эпопеясы. Ол кітапты оқыған соң ешбір кітап оның орнын баса алмайды деп ойлаймын. Бәрібір де ең сүйікті кітабым сол болып қалады. Сондықтан мен оны қайта-қайта оқи беруге дайынмын. Біз әңгіме барысында отбасы туралы көп әңгіме қозғаған жоқпыз. Мүмкін үйленетін ойы жоқ шығар деген ой келді негізінде. Бірақ мен оны олай қалдырмаймын. Қалайда талқыға саламын оны мен. Енді Айбаламен ары қарай кездеспейтін сияқтымын. Иә, аға жеңгем енді Айбаланы мақтап айтты. Бірақ бірінші үміткерді жаман деген жоқ қой. Сондықтан менде де таңдау бар шығар. Өзім алға шығып сұрақ қоя беруге, ертеңгі күні семья болған жағдайда да өзімнің отағасым алға қарай алып жүргенді жақсы көремін. Сол үшін ер адамды сыйлап, өзіне сөз бергенмін. Екінші үміткер жақсы әсер қалдырады деп мен сендім. Жаңа өзім айтып кеткендей, жеңге мақтаған соң мен екінші үміткер ол бірінші үміткерден де жақсы болады деп ойладым. Бірақ ондай емес сияқты. Келіндерді сынақтан өткізген абысын қайынсының жұбы болуға сынақтан сүрінсе де шыдамды мінезімен сынбаған Айбала лайықты деп шешті. Бірақ үміткерлермен кездескен Махмудтың жүрегін жаулаған Айбала емес, мөлдір боп шықты. Махмудтың бұл шешімі аға жеңгесін қуанта қоймады. Өйткені мөлдір бірде бір сынақтан өте алмай, соңында қолын бір сілтеп тастап кеткен болатын. Аға жігіттің шешімін дұрыс деп қабылдаған жоқпын. Маған ұнаған жоқ, мөлдірді таңдағаны мүлде ұнаған жоқ. Сосын сөйлескім де келген жоқ мен онымен. Өзі білсін дедім, ертең сен Айбаланы таңдадың, Айбаламен бақытты болмадым деп не қылама дедім дағы. Өз таңдауын, өз өмірін, өз шешсін деп
арласқым да келген жоқ. Ренжідім. Кішкене ренжіп қалдық өзімізге. Иә, кішкене аға жеңгесін айтқанын тыңдап, ана қыздарды біз ұнатпағаннан кейін біздің дегенімізге көне ма деп не қылып едік, дегенімізге көнген жоқ. Сосын біз кішкене ренжіп қалдық. Сөйлескіміз де келмеді шындығында. Махмуд, сіздің көңіл күйіңіз қалай жалпы? Көңіл күйім ондай жақсы емес. Осы жаққа кішкене серігуге келдіңіз ба? Жоқ, мен мөлдірмен кездескелі жатырмын. Кеше өздеріңіз көрдіңіздер ғой, кішкене ағам мен жеңгеммен келісе алмай қалдым десем де болады. Бірақ енді ойланып тұрмын, негізі мен осы кезге дейін әрдайым кез келген шешімді жүрек қалауымен шешкенмін. Сондықтан осы кезде қателеспейтін шығармын. Мөлдірді шақырдым. Енді ол әлі білмейді таңдау жасағанымды. Қазір айтамын. Мені екінші рет шақыру бекерден бекер емес сияқты ғой. Бәрі жақсы ма сенде? Иә, бәрі жақсы. Енді екінші кездесу дегенде бір шешімге де тоқталатын сәт келген шығар деп ойладым, көп созбай. Енді саған қалай болатынын білмеймін, қуанышты бола ма, ол хабар жоқ па, өзің қалай қарайтыныңды. Қысқасын айтқанда, мен сені таңдау үшін көрдім. Енді сен де қабылдайсың деп ойлаймын, жүрек қалауым осы. Күтпеген жағдай әрине, бірақ ойлану керек. Ол өте үлкен жауапкершілік. Мен өзім ойлаймын, біздерде бәрі жақсы болатын шығар, тіл табысатын шығармыз деп. Мен сөзімді қабыл аласың ба? Мөлдір. Не айтарымды да біліп тұрған жоқпын. Күтпедім мұндай жағдайды. Жарайды, серуендік қарасып кетейік. Мөлдір бұл бағдарламада тосыннан келетін бұрылыстарды мүлдем күтпеді. Себебі қатал абысының бірде бір сынағынан өте алмай, шыдамсыздық танытып, жарты жолдан тастап кеткен болатын. Осы әрекетінен кейін ақ бағдарламамен қоштасам деп ойлаған еді. Алайда Махмуд екеуінің кездесуінен кейін екі тағдыр бір арнаға тоғысты. Айтпақшы, осы екі айдан соң ағам мен жеңгеммен үшеуміз Бурабайға 10 күнге қарап жатырмыз демалысқа. Егер сенің шешімің иә болып жатырса, мүмкін бірге кетерміз. Мен иә десем бірге барамыз ба? Екеуміз ба әлде аға жеңгеммен? Жоқ, төртеуміз. Оның несі бар? Аға жеңгең мені қатты сынайды. Және өміріне қатты араласатын сияқты, мен ондайды қатты қаламаймын, шынымды айтам. Мен білесім, тіке айтам, ойымды ашып айтып отырмын. Жоқ, өткенде... Тұра тұрмын, Мөлдір. Өткенде енді... Мейлі, сен бірге тұруға қарсымын дедің, бірақ енді ағам мен жеңгеме нақты сен сонда бірден айтқың келіп тұр ма? Олар... Айтқың келіп тұрғанда... Мен қаламаймын сен өміріңе, олар қайта-қайта араласуды. Сен өзің жігітсің ба, өзің шешімін қабылдау керек сияқтысың. Олар бұрынғының адамдары, бұрынғы салт-дәстүрді ұстайды. Тұра тұр, мен түсінбедім. Сен сонда ағам мен жеңгем жамандағың келіп тұр ма? Жоқ, жамандағым келіп тұрған жоқ. Жоқ, сен олар қалай мен өміріме араласпайды? Мені ағам осы кезге дейін бағып қақты. Осы деңгейге, осы күнге жеткізген мені ағам. Жоқ, мен жамандағым келіп тұрған жоқ, Махмуд. Мен қазірден бастап ойымды ашық айтып отырмын. Жоқ, оны түсініп тұрмын. Бірақ сен жаңағы әңгімеңде ағам мен жеңгемді нақты ұнатпайтыныңды айттың. Мына тік мінездік емес. Мен тік мінездік деп кейде
мына өзінің шынайлығын жасырмай, қандай болса солай көрсету деп те айтуға болады, бірақ оның негізгі бейнесі тек қана тік мінезділік емес, оның ішінде қайткенде де адамға жағымсыз қасиет бар екен. Тәкаппарлығы бар, өзіне көп алады. Мөлдір. Дұрыс емес деп ойлаймын. Мөлдір. Сенің өміріңе әрдайым араласуды мен дұрыс емес деп санаймын. Сен түсін. Мен қаншалықты саған ғашық болсам да, мен сені таңдадым десем де, менің ағам мен жеңгемнен маған жақын адам жоқ. Менің жалғыз түйір ағам бар. Сен олардың орнын басам деп ойлама. Сен отсың ба? Мен бір қызды деп, мейлі мен жарсыз қалсам да, ағам мен жеңгеме ондай сөзді көтермеймін. Осы жерден мен бәрі шешілген шығар деп ойлаймын. Сау бол. Өзгеруге? Мүмкін өзім өзгергім келсе өзгере алатын шығармын, бірақ біреу келіп мені өзгерте алмайды деп ойлаймын. Мөлдір сияқты қыздарға айтарым, ондай мінезбен ұзаққа бармайды. Жақсылыққа да алып бармайды, адамдардың арасында абыройлыда бола алмайды ондай қасиетпен. Сондықтан қайткенде де өзіме жұмыс жасап, өзіне жеңуге, ол деген біреу үшін өзгеру емес, өзі үшін өзгеру керек. Таныстықтарынан қоштасулары тез болған Махмұт пен Мөлдірдің тоғысқан тағдыры екіге айырылды. Шын мәнінде Мөлдірдің қандай екенін түсінген Махмұт аға жеңгесіне келіп одан бас тартқандығын айтып жаңалығымен бөліседі. Бұл шешімде дұрыс шығар, себебі өмірде әртүрлі қыздар бар. Менің айтқандарыма көз жетті ғой менің. Енді бауырымның басын екеу қылып, өзі үйлі жайлы қылып, өзі отауын өзі алып кеткенін қалаймыз ба әрине, бақытты болғанын қалаймыз. Жақсы күндер әлі алда. Біз енді жақсы келін табуға тырысамыз. Жол ашылды ең бастысы, қадам жасалды. Мен де үміттенгем, енді осындай бәрі әдемі болып кететін шығар деп. Мынандай аяқталуын өзімде күткен жоқпын. Бірақ ең бастысы, мен ойлаймын, осы жоба арқылы, осы қателігімді көріп, біраз адам біреудің мен қателігімде бір сабақ алып, мүмкін олардың да көзі ашылар. Оларда да бір ой болар, осы анам мен әкемді, ағам мен жеңгемді тыңдайыншы мен деген сияқты. Насихат болар бұл да. Сондықтан бәрі де жақсылық қалай. Олаймаңыз, бәрі жақсы болады. Сәлем, саламатсыз ба? Қайда өмір сүрсің осы? Қайрат деген жігіт осында жасайды ма? Осында істейді. Шықпаймын ба? Әзір сені күтіп тұрсаңыз ба? Рахмет. Мен осында жұмыс жасаймын. Ұзақ болған жоқ, жақында ауыстым. Қайратты сыртқы бейнесіне қарап, сән әлемінің ханзадасы дерсің. Бірақ ол өзінің сымбаттылығымен ешқашан мақтанбайды. Қайрат Ақтау қаласындағы кафелердің бірінде сусындар ханзадасы. Маған осындай жерлерде жаным қалатын, осындай жерлерде. Несі оны айтын саласың? Жерлерінде тыныш жеріңіз қалсын. Сол тыныш жерлерін алайын. Өте сыпайы, әдемі, сүйкімді бала. Дайынсыз ба үйленді? Әрине дайын болады. Отбасыңызбен тұрасыз ба? Иә, осында отбасымызбен тұрамыз. Неше адам болып тұрасыз? Үйде 5 баламыз, ата-анамызбен тұрамыз осында. Ата-анамызбен. Бірақ енді отбасыңыз біледі ғой да, қарсы емес. Қарсы емес, иә біледі. Енді сіздің келешектегі мақсатыңыз қандай? Келешекте осы жұмысында жақсы жұмысты жақсы жасап, отбасын құру деген.
тәрбиелі, мәдениетті, сөйлегенін біледі, ашықтылық сөйледі. Ұнап қалды. Құқыңыз жөнде сұрақтарым бар. Сіз жалпы қалай ойлайсыз, қандай қыз сіз енді көптен араласатын шығарсыз, или бала кезінен қалай? Енді Замирамен 10 жылдан көп болды, өз балуанымыздан. Жақсы қыз, жаман деп айта алмаймын, себебі шынмен жақсы қыз. Инабатты қыз, қиын күндеріміз, қиын күндерімде маған көп көмектесті. Құрбысының Замираға қыз іздеп жүрген бір жаны маған қызы. Бір жаны дұрыс деп те ойлаймын, себебі өзінің құрбысына жақсы жігіт жолыққан жандай құрбысы қалайды оған. Сіздің ойыңызша құрбыңызға қандай жігіттер ұнайды? Енді түріне қарасақ, бой ұзын. Бой ұзын? Иә. Жалпы сізге ол жөнінде сырласып айтқан кезде болғанда? Иә, сырласамыз, сырласамыз. Енді ер мінезді жігіттер ұнайды, нағыз жігіт деген сондай балдар. Негізі жалпы ата-анасы іздейтін еді, бұрындары ата-анасы іздейтін еді, қазір құрбылары іздейді. Бірақ құрбысы өзінің Замираға не керек екенін білетін сездім, жаңағы сөздеріне қарағанда өзіне қандай жігіттер ұнайтын бәрін құрбысына айтқанын байқатты. Жұмысы маған қатты ұнаған жоқ, шындықты айтайын. Себебі осындай орталарда түнге дейін жұмыс жасау керек, сол үшін мен құрбым енді егер олар үйленсе, түнге дейін енді жұмыс жасаса қызғанатын шығар деп ойлаймын. Жақсы, рахмет сізге уақыт бөлгеніңіз үшін. Кездескенше. Сау болыңыз. Алдағы уақытта танысып көруге болады. Уақыт өте көреміз. Енді жасы кіші болса да, Абылайға қарағанда ол салмақты жігіт деп ойлаймын. Үйленуге дайын. Қалайсың құрым? Жақсы, өзің қалай. Жақсы. Бірақ шүтіне шаршадым бүгін. Мәне сен ұжы заказ беріп қойсың ғой? Иә, сені күтпей. Жүлдеп кеттім ғой, сенде заказ бере ер. Сен қайда? Заказ бере ер. Сауыз. Сәлематсіз ба? Маған да турасында десертпен коктейлдер салдышы. Иә, құрбым. Жаңалығыңды айта отыр, бүгін үміткерлермен кездесем деп едің. Қалай болды? Иә, кездестім ғой бүгін, бірақ оңай жұмыс емес, өте қиын болды. Үш жігітпен кездестім, үшеуде әртүрлі. Біріншісі Абылай болды, Абылай деген жігіт. О, қандай керемет, ханның есімді әдемі. Иә, бірақ мінезі керемет емес. Кішкене. Неге? Саған ұнамай қалды ма? Қиын сияқты, шыдамсыз. Тоқтамай сұрақ қоя берді сен туралы. Шыдамай. Жасты сеннен кіші ғой, 3 жас. Жаста тұрған ештеңе жоқ. Білесің, маған өзімнен 2-3 жас кіші жігіттер ұнайды. Қалай? Енді ер адам әйел адамнан кішкене үлкендеу болу керек қой. Ойламаппын соған жасы кіші жігіттер ұнайтын. Жарайды, келесі үміткеріміз қандай екен? Ал келесі үміткер таксист бала болды. Есімі Рүстем. Рүстем? Иә, жасы 30-да. 30-да? Иә. Бұрын соңында үйленген жоқ па екен? Жоқ, сұрадым. Бұрын үйленген жоқ дейді. Бойдақпын дейді. Сосын үйленуге дайынмын дейді. Бірақ оның несі ұнамай қалды, айтайын саған. Отбасы. Отбасында көп адам тұрады. Соны енді білесің ғой, егер келін болсаң, сол үйге қызмет көрсету керексің. Әр адамға рахмет. Рүстем ол жаса біразға келіп қалған, одан қалса күмәнім болып тұр, бұрын соңды үйленбеген деген. Ол және де көп балалы отбасынан шыққан екен. Ал мен ондай көп балалы отбасылар ұнамайды маған. Үшінші үміткеріміз қандай екен? Ал үшінші үміткеріміз маған қатты ұнап қалды, айтайын саған. Кәне, айтып көр, саған ұнаса көрегі болған да жігіт болды екен. Ол деген өте сыпайы, түрі де сен қалағандай ғой. Бойы ұзын, сары бала, модельге ұқсап тұр.
Қайда бармен болып жұмыс жасайды. Өте тәрбиелеп ала, мәдениетті есім бар. Ондай кітап оқитын бала сияқты. Ондай ұнап қалды шындықты айтсам. Соны таңдасаң дұрыс болады сияқты. Мен жалпы өзімнің болашақ жарым, өзімен 2 жас кіші болғанын қалаймын. Және де арамыздағы сыйластықта мықты болады деп ойлаймын. Сол себепті абылайды таңдағым келіп отыр. Енді тек қана сен көңілің қайсың қаласы сол дұрыс деп ойлаймын. Мен негізі Қайратпен кездестірейін деп осылай ойым болды. Бірақ өкінішке орай ол Қайратты таңдамады. Кішкене шындықты айтсам, көңілім түсіп кетті. Қайрат ол Айгүлге қатты ұнапты. Бірақ Айгүлге ұнағанымен әр адамның талғамы бар ғой. Ертең ол ортасы көп Қайраттың. Ертең күні ол достарымен қыдырып шығатын болса, мысалы мен өзім қатты қызғаншақпын. Сондықтан мен Қайратты таңдамадым. Бірақ білесің ба, мен саған сюрприз жасадым ертеңге. Сені сұлулық салонға жаздырып, саған ертең күшті макияж бен прическа жасайды ғой салон. Сосын енді Абылай десең, Абылай бола берсің. Абылаймен кездесесіз кешке қарай. Бірақ Замира, өтініш, серьезно сөйлесе алмайсың. Мен еңбегім босқа кетпесін дегенім ғой. Құрбым, сен уайымдама. Мен онымен міндетті түрде кездесуге барамын. Абылайды көргеннен кейін ары қарай шешімді өзім қабылдай жатармын. Мен үшін өстіп атсалысып, үміт болашақ жарымды іздеуге көмектесіп жатқаныңа саған көп-көп рахмет. Сен жақсы көретінін білесің ғой. Сен мен жан құрбымсың. Бірақ мен өкінішке орай ертең қасына бола алмаймын. Себебі мені жұмыстан шақырып жатыр. Сапарға кетемін. Қай уақытта? Енді ертең таңертең кетемін. 2 күннен кейін қайтып келем Ақтауға. Сол үшін жалғыз барасың, кездесесің Абылаймен. Кетіп бара жатсаң, жолың болсын, аман есен бар. Бірақ мен ойлаймын, сен бәрі жақсы болады деп. Ойымдама, қазір табамызды шығай. Жақсы? Ас болсын. Жалпы досымның таңдауына, досымның бұл проектіге қатысып, мен үшін өтініш толтырып, үміткерлермен кездесіп, барын салып атқанына рахмет айтамын. Дегенмен де досым маған тек үміткерді қалай таңдау керек, болашақта өзіңнің теңін табу керек деген сияқты ұғымды көрсетіп жатыр деп білемін. Алайда шешім өзімнен болады. Айгүн құрбысы Замираны осы үміткерлермен кездестіруді ұйымдастырды. Ал Замираның таңдауы үміткерлермен кездесуі қалай болды? Мынандай таныстық болады деп ойламадым. Тосын сый десе, тосын сый екен нағыз. Замира қай сермен қол ұстасып жаңа өмірге қадам жасайды? Оны келесі бөлімде көретін боламыз. 20 жаста тұрмысқа шығу ерте ме? Бұл сұрақтың жауабын Ақтаудың тәуекелшіл аруы Нұрбанудан білеміз. Маған жартың да солап көмектесесіз. Бай, жаным айналайын. Әкешеңдім? Жоқ, оларға потом айтам. Сүрпризі ретінде. Оған бұл жобада жар таңдауға кім көмектеседі? Мұны біз келесі шығарылымда білетін боламыз.